Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыз 6-шы сыныпқа арналады. 4-90. Абайды оқы таңырқа бөлімі. 9-шы сабақ. Сіздермен Шығыс Қазақстан облысы, Улан ауданы, Таврия ауылы, Таврия орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Дамдыбаева Алия Уатқановна. Сабағымызды бастамас бұрын сабақтың мақсатын назар салып тыңдаңыздар. Бүгін сабағымызда тақырыпқа байланысты жаңа сөздерді меңгеріп, тірек сөздер бойынша тақырыпты болжауды мақсат етіп аламыз. Сабағымыздың бағалау критерийі – тірек сөздер арқылы тақырыпты анықтауды, сұрақтарға жауап беруді, қысты сипаттайтын сөздер мен сөз тіркестерін табуды үйренеміз. Балалар, суретке қараңыздаршы, суретте қай жыл мезгілі бейнеленген? Я, балалар, суретте қыс мезгілі бейнеленген. Жылдың төрт мезгіліне байланысты қандай ақын өлең жазды? Дұрыс айтасыңдар, Абай атамыз жазған. Сол төрт мезгілдің бірі қыс. Сонымен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Абай Құнанбайұлының қыс өлеңі. Балалар, алдымен жаңа сөздерге назар аударыңыздар. Үскірік, қырау, долдану, әуес, кәрі құда, әлек, мылқау. Үскірік, лютый мороз, қырау, иней, долдану, збесица, әуес, увлечение, любопытство. Кәрі құда, старый сват. Әлек, возня, хлопоты. Мылқау, лишенный дара речи, немой. Енді сөздік дәптерлеріңізді ашып, жаңа сөздерді дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Жазып болсаңыздар, келесі тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырма. Кестеде берілген мақал мәтелдерді сәйкестендіріп көріңіздер. Мақалдарды сәйкестендіріп болсаңыздар, экранға назар салып, жұмыстарыңызды тексеріңіздер. Жақсы балалар, мен сендерді бұл тапсырманы дұрыс орындады деп ойлаймын. Ал енді Абай атамыздың қыс өлеңін назар салып, мұқият тыңдаңыздар. Абай Құнанбаев. Қыс. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Бұлыттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңдалды. Борандай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ағорда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидеммен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Өлеңді оқып болған соң балалар, тірек сөздерді пайдаланып мына сұрақтарға жауап беріп көрсеңіздер. Балалар, сіздер сұрақтарға дұрыс жауап берді деген ойдамын. Енді менің жауабымен салыстырып қараңыздар. Оқыған өлеңіміз не туралы? Дұрыс айтасыздар, өлең қыс туралы. Өлеңге қандай сөздер мен сөз тіркестері тірек сөздер бола алады? Өлеңде ақ қырау, түсі суық, үскірік, аяз бен қар, боран, қар жауып деген сөздер тірек сөздер бола алады. Абай осы өлеңде қысты кімге теңейді? Абай осы өлеңде қысты кәрі құдаға теңейді. Тамаша балалар, олай болса, келесі тапсырманы мұқият тыңдаймыз. Өлеңдегі сөздерді мәтін мазмұны бойынша дұрыс орналастырып қойыңыздар. Орында болсаңыздар, тапсырманы тексеріп көріңіздер. Енді балалар, бұл өлеңдегі асты сызылған сөздерге
түсіндірме беріп кетейін. Назар салып тыңдаңыздар. Мылқау – сөйлеу қабілетінен айрылған бала, адам. Человек, лишенный дара речи, немой. Қырау – тоңазыған дымқылауаның жерге, ағашқа, қар тәрізді болып ағарып қонған күйі. Инеем называют атмосферные осадки, которые внешне выглядят как тончайший слой льда. Долдану, ашулану, залану, алабурту, шамдану, буркану. Взбеситься – это сильное чувство недовольства, вызываемое возмущением по отношению к какой-либо ситуации. Үскүрік – бет қаратпайтын суық, сары аяз, жел. Очень сильный, жгучий, трескучий мороз. Жақсы, енді сабақ критерии негізінде бүгінгі сабағымыздағы әрекетімізді бағдаршам әдісі арқылы тұжырымдаймыз. Не үйрендім? Не қиын болды? Не қызық болды? Бүгін сабақта не үйрендіңіздер, балалар? Ия, жаңа сөздерді менгердіңіздер. Тірек сөздерді пайдаланып, тақырыпты анықтадыңыздар. Не қиын болды? Өлеңде күрделі сөздер болды. Мылқау, үскірік, долдану, қырау. Сол сөздердің мағынасын түсіну қиын болды. Не қызық болды? Абайдың қыс мезгіліне жазған өлеңімен таныстыңыздар. Өлеңді талдау барысында бірнеше қызықты тапсырмалар орындадыңыздар. Яғни, сабағымызды қорытындылай келе, балалар, мынаны естеріңізде сақтаңыздар. Абай қысты кәрі құдаға теңеген, қыста қатты боран, аяз болатын шебер суреттеген. Маған Абайдың табиғат лирикасы ұнайды. Сіздерге мынадай бекіту тапсырмасы беріледі. Үйде қыс өлеңін және жаңа сөздерді жаттап, қыс мезгіліне сурет салып көріңіздер. Жақсы, балалар, сіздерге сабақ ұнады деп ойлаймын. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар!